Кейінді ықпал, дегрессивная ассимиляция. Түбір мен қосымша немесе сөздер аралығында қатар келген дыбыстардың кейінгісінің алдыңғы дыбысқа ықпал етіп, егеріп үндесуі кейінді ықпал деп аталады. Дегрессивная ассимиляция – это уподобление предыдущего звука последующему. Сөз қатан қ, к, п дыбыстарына аяқталып, қосымша некелесі сөз дауысты, үнді және ұян д, ж, з дыбыстарынан басталса, сөз соңындағы қ, к, п ұянданып, ғ, г, б дыбыстарына айналады. Түбір мен қосымша аралығында жүрек, жүрегі, тарақ, тарағым, бақ, бағады, шап, шабу. Сөз бен сөз аралығында ақ ешкі, ақ ешкі, көк аспан, көк аспан, жоқ зат, жоқ зат, ақ жауын, ақ жауын. Ескерту. Қосымша дауыстыдан басталып, сөздің екінші буындағы қысан дауыстылар түскен жағдайда, сөз соңындағы қ, к, п қатан дыбыстары ұянданбайды. Бөрік, бөркі, халық, халқы, қалып, қалпы, әріп, әрпі. Еліктеуіш сөздердің соңындағы қ, к, п қатан дыбыстар ұянданбайды. Қарқ етті, селк етті, зып етті. Сөз қатан п дыбысына аяқталып, оған көсемшенің үп, үп жұрнаға жалғанғанда, қатан п үнді у дыбысына айналады. Тап, тауып, кеп, кеуіп. Сөз үнді дыбысына бітіп, қосымша не кейінгі сөз б, п, м дыбыстарынан басталғанда, қос ерін дыбысына айналады. Түбір мен қосымша аралығында сен беді, сем беді, келгенмін, келгеммін. Сөз бен сөз аралығында бөген бай, бөгем бай, 15, 15. Жан пейіс, жам пейіс, 10 парақ, парақ. Кен мен жер, кем мен жер. Сөз ын дыбысына бітіп, қосымша не кейінгі сөз қ, к, ғ, г дыбыстарынан басталғанда, н дыбысы дыбысына айналады. Түбір мен қосымша аралығында сән қой, сән қой, сен гем, сен гем, тонға, тонға. Сөз бен сөз аралығында 10 ғасыр, 10 ғасыр, аман күл, аман гүл, сәрсен гүл, сәрсен гүл. Сөз ұян з, не қатан с дыбыстарына аяқталып, қосымша не кейінгі сөз қатан ш дыбысынан басталғанда, з, с дыбыстары ш дыбысына айналады. Түбір мен қосымша аралығында сөз шен, сөз шөн, таз ша, таш ша, қос ш, қош ш, ойлас ш, ойлаш ш. Сөз бен сөз аралығында тез шық, тез шық, бос шелек, бош шелек, көз шалды, көш шалды, бас шайқау, баш шайқау.
Сөз ұян з дыбысына бітіп, қосымша не кейінгі сөз қатан с дыбысынан басталғанда, ұян з қатан с дыбысына айналады. Түбір мен қосымша аралығында жазса, жасса, көзсіз, көзсіз. Сөз бен сөз аралығында көз салу, көз салу, күз сайын, күз сайын. Сөз ұян з дыбысына бітіп, кейінгі сөз ұян ж дыбысынан басталғанда, з дыбысы ж дыбысына айналады. Боз жігіт, боз жігіт. Жүз жыл, жүз жыл. Мұз жарғыш, мұз жарғыш.